Медитация. Қиялдағы мен, ханыммен мен кездесу. Көзімізді жұмамыз, еркін отырамыз. Денеңіздің бәрін босаңсытыңыз. Қасыңыздың түйіскен жеріне дейін қолыңызды, аяғыңызды бәрін босаңсытыңыз. Маған сенім артыңыздар. Бір сәтке өзіңізбен болуға рұқсат беріңіз. Сізді қазір ешкім де, еш нәрсе де мазаламау керек. Қазір медитация. Терең дем аламыз, дем шығарамыз. Дем алған кезде бойыма сабырлық еніп, дем шығарғанда мазасыздық шығып атқандай елестетіңіз. Менің даусым және сіздің елесіңіз. Бір сәтке еш нәрсе ойламайық. Жапырақтың үстіндегі тамшыдай сезініңіз. Енді тамаша бір қиялдағы ғажайып табиғатқа барайық. Мүмкін бұл ғажайып табиғат шығар, мүмкін сіз армандаған ел, мемлекет шығар, болмаса сіз армандаған қала шығар. Сол жерге барыңыз. Айналадағы бәрі-бәрі сізді қарсы алып атқандай. Құстарға дейін сайрап, гүлдері жайқалып, бәрі сізді қарсы алып жатқандай. Сіз ол жерде қазіргі бейнеңіз, қазір қандай киімдесіз, дәл қазіргі кезіңіз, дәл қазіргі күйіңіз, дәл қазіргі сезімдеріңіз. Қазір қандай шаш үлгісіндесіз, соны елестетіңіз. Я осы табиғаттың ішіндесің, қиялдағы әлемдесің. Алайда қазір сенің көңіл күйің қандай? Көңілді ма, көңілсіз ба? Бақытты сезініп тұр ма? Жоқ әлде бақытты толықтай сезініп тұрған жоқ па? Қуанышты ма? Соған мән беріңіз. Енді алыс жолдан бір әдемі сіздің жасыңыздағы бір ханымды көрдіңіз. Сізге қарай келе жатыр. Үстінде қандай киім, жүзі жарқырап, күлімдеп қарап сізге келе жатыр. Жақындап қарасаң сіздің бейнеңіз, ол сіздің қиялдағы меніңіз, ғажайып меніңіз. Ол өзіне сенімді нық басып келеді. Шашының үлгісі қандай, қандай киім киген, қалай келе жатыр, қалай өзін ұстайды. Ол жетістікке жеткен, армандарына жеткен тұлға. Оның жүзі бал-бұл жанып, сізге қарай келуде. Қарсы алыңыз. Міне, сонымен кездестіңіз. Қолынан ұстаңыз. Қазір енді сол ғажайып қиялдағы ханымға сіз өзіңізге қазіргі жағдайыңызды баяндаңыз. Қазір қандай күйдесің? Армандарың қандай? Не жасап жатырсың? Өзіңді қалай сезінесің? Қазір бақытты сезініп тұрсың ба? Жоқ әлде бақытты толықтай сезініп тұрған жоқсың ба? Армандарың қандай? Бәрін-бәрін баянда. Ол қиялдағы ханым сізді тыңдап тұр, мұқият тыңдап тұр. Бал-бұл жанған нұрымен сізге мейіріммен, махаббатпен қарап тұр. Сізге кеңестер айтып жатыр. Сізге бәрі де тамаша болады. Өзіңе сен, жаным. Бәрі сенің қолыңда, бәрі де мүмкін. Өзіңді жақсы көр, жаным. Өзіңе сен деп тамаша ақыл кеңестер айтып жатыр. Тыңдаңыз, сезініңіз. Мұң болса, сырыңыз болса, айтыңыз. Сізге не деп жауап беріп жатыр қиялдағы ханым? Енді сізді қатты құшақтасын. Оның жетістікке жеткен жеңімпаз энергиясын сезініңіз. Екеуіңіздің ортаңызда бір энергия барын байқаңыз. Енді жайлап сол қиялдағы өзіңіздің ханым бейнеңізге еніңіз. Сезініңіз, қазір қандай күйдесіз? Жетістікке жеткен қандай екен? Армандары орындалған қандай екен? Бақытты, қуанышты сезінген қандай болады екен? Жүзіңізде сол нұрды сезініңіз, жымиыңыз, күліңіз. Бүкіл тамырыңызбен, бүкіл бойыңызбен, денеңізбен сезініңіз. Әр клеткаңызбен сезініңіз. Бұл ғажайып армандар орындалған жеңімпаз, жетістікке жеткен ханымның күйі қандай болатынын сезініңіз. Себебі ол сізсіз. Сіз ол. Төбеден бір Алланың нұрын, әлемнің нұрын елестетіңіз. Сізге шуағын, энергиясын беріп жатыр. Қабылдаңыз. Қазір сіз жетістікке жеткен, армандары орындалған ханымсыз. Қалай болады сезініңіз тағы да. Осы күйді есте сақтап қалыңыз. Жиі әр сәтте осы күйді жиі елестетіңіз. Себебі ол сіз, сіз ол. Осы әдемі, жағымды эмоциямен, жағымды, тамаша сезіммен өзіңізді толықтай қабылдаңыз. Осы жетістікке жету үшін ертеңнен бастап қандай бір әрекет жасаймын? Қандай бір өміріме өзгеріс енгіземін? Соны орындауға өзіңізге уәде беріңіз. Мүмкін ол кітап оқу шығар, мүмкін ол жаттығу жасау шығар, мүмкін ол өзіңмен жұмыс шығар, мүмкін ол айна қарап өзіңді бар болмысымен жақсы көрем деп күніге айту шығар. Осы сәтте еске сақтап қалыңыз. Әрқашан жиі осы күйге еніп тұрыңыз. Терең дем аламыз, дем шығарамыз. Жайлап отырған орнымызды сезінеміз. Ауа райын сеземіз. Бұл медитативті жаттығу екен сеземіз. Яғни ол жаттығу арқылы түпкі санамызға программа беріп жатқанымызды сеземіз. Жайлап көзімізді ашып, осы жағымды эмоциялық көрініспен айнаға қарап өзімізді көреміз. Терең дем аламыз, дем шығарамыз. Сәттілік барлықтарыңызға.